Ал Ақтөбе облысының жаңа әкімі Бердібек Сапарбаев облыстың тыныс-тіршілігімен танысуды базар аралаудан бастады. Аймақ басшысы ауыл шаруашылық жәрмеңкесін көріп, азық-түліктің бағасын шолып өтті. Әкім тұрғындарға ет, сүт, балық және ұн өнімдерін ұсынған сатушылармен тілдесіп, олардың сауда орнын жалдау ақысын білді. Тіпті базар ішіндегі тазалыққа да назар аударды. Сауда қатарларын аралап, сатушылардан өнімнің қай жақта өндірілетінін сұрап, сапасын қарады. Қаладағы басқа да ірі базарларға барған әкім азық-түлік бағасы тез өзгеретін сынға алып отыр. Ол ет өнімдерін сататын сөрелерді аралай жүріп, осындай ахуалға көз жеткізген. Бағаны ауыстырмасын. Қазір сондай енді барлық облыстарда жүріп отыр ғой. Әйтпесе оны білеміз ғой, жаңа айтып отырмын, бұлардың барлығы дұрыс, алдайды. Бұларда қазір қарасаңыз, енді маған енді ыңғайсыз. Ана қарасаңыз, 2 центник бар жерде. Мына комиссия келгенде 1 центник, кеткенде 1 центник.